2025 жылға қарай Назарбаев университеті студенттерінің саны екі есе өседі. Ал бакалавр дәрежесін алып шығатындар саны 5300-ге дейін жетеді деп жоспарланып отыр. Бұл туралы оқу ордасының президенті мәлім етті. ШГУ КАТСУ алдағы уақытта ғылыми зерттеу жұмыстарынан да жандандырмақшы. Сондай-ақ жыл соңына дейін өз зертханасы бар жаңа нысан ашылуы тиіс. Александр Джагупаров болашақ мамандығын бала кезінде-ақ таңдап қойыпты. Мектеп бітірген соң мақсатына жету жолында шетелде білім алуға бел буған. Бірақ өз елімізде де әлемнің бетке ұстар оқу ордаларынан кем түспейтін университеттің барын естиді. Сөйтіп, Назарбаев университетінің студент атанады. 4 жылдан соң бакалавр дәрежесін алып шығады. Қазір осы жоғары оқу орнының жанындағы медициналық мектепте білімін жалғастырып жатыр. У многих есть заблуждение, что көпшілігі бізді ғылым жолына бет бұрады деп жатады. Бұл қате пікір. Біз болашақ дәрігерміз. Әрине, оқудан бөлек қосымша ғылыми зерттеу жұмысын жасауға үйретуді. Демек, өз алдына ғылыми зерттеу жүргізе алатын дәрігер боламыз. Мұның несі жаман? Хабар 24 арнасының халықаралық жаңалықтар бөлімінің тілшісі Жания Оразымбетова да Назарбаев университетінің түлегі. Ол 4 жылда саясаттану және әдебиет мамандығын қатар оқып шықты. Бакалаврды тәмамдағасын магистратураны шетелде оқуды жөн санайды. Осылайша болашақ журналист Австралияда білім алып, шетел телеарналарында тәжірибе жинақтайды. Магистратура я делала в Австралии, в Синейском университете. Магистратураға тапсырмас бұрын біздің елде алған білімім жетер мекен деген қорқыныш болды. Жолым болып Австралияға жолдам алдым. Бір қызығы сабақ берген ұстаздарым үнемі мақтап отыратын. Демек, Назарбаев университеті шетелдің озық оқу орындарынан асып түспесе, кем түспейді деген ой түйдім. Биыл 811 студент Назарбаев университетінен түлеп шығады. Оның 506-сы бакалавр, 302-сі магистр, тағы 3-і докторанттар. Былтыр жоғары оқу орнын 737 түлек тәмамдаған. Биыл бітірушілер саны 10%-ға артық. Назарбаев университетінде ақылы білім алуғыны өзгі университеттермен салыстырғанда әлде қайда жоғары. Өйткені педагогтар базасының 1/3-і шетелдік мұғалімдер. Біз әлемнің кез келген үздік оқу ордаларымен иық тірестіре аламыз. Біздің түлектер болашақ бағдарламасымен білімін жалғастырады. Университет басшысы болашақта студенттер санының артатынын тілге тиек етті. Сондықтан студенттердің алаңсыз білім алуына жағдай жасауымыз керек деп отыр. Демек, жаңа жатақхана салу қолға алынбақ. Әсел Тұмашқызы, Әнуар Тәуекелов, Хабар 24, Астана.